Жаңа жыл қарсаңында Маңғыстау өңіріндегі ұштаған Басқұдық және Жарма ауылының тұрғындары да қуанышқа кенелді. Үш бірдей елді мекенге көгілдір отын беріліп, көпшілік мәре сәре. Тартылған табиғи газ құбырының ұзындығы 100 шақырымға жуық. Бұл ауылдар көсегін сүн көгертудің бір парасы ғана. Маңғыстау облысындағы елді мекендерде басқа да әлеуметтік мәселелер кезеңімен шешіліп келеді. Білім мен медицина аяқтан тік тұрып, балабақша мен амбулаториялық орталықтар ашылған. Жолдар да жөнделіп жатыр. Әлеуметтік маңыздағы нысандар салу әлі де жалғаса бермек. Үйдің жылы болған жақсы, светіміз бар, газымыз бар, телевизорымыз бар, енді біз бақыттымыз.